Қазақстан, Германия елімізбен саяси һәм экономикалық алыс-берісі берік елдерінің бірі, осы неміс жұрты. Қазаққа тың тәжірибе, соны технология қажет. Ал Deutschland-ке шикізат, кен көздері керек. Осы бір қажеттіліктер қос елдің қарым-қатынасын қуатты етіп отыр. Талай келісімдер жасалды, жасалып та жатыр. Өткен жылы қазақ елі мен Германия президенттері жаңа техникалық құрылғылармен жабдықталған тігушақ жасауға келісімге отырған еді. Нәтижесінде ES-145 жаңа тігушағы дүниеге келді. Қазақстанға жеткізілді. Елбасының өзі тікелей танысты да. Әрине, ұтқыр көлікті көкке көтерер маман қажет. Әрі ол қазақ азаматы болған абзал. Осы бір міндетті орындау үшін біздің үкімет Германиялық академияға қазақстандық 4 ұшқышты аттандырды. Нәтижеде бар. Бүгін қорғаныс министрлігі және неміс елшілігінің қатысуымен оқуды сәтті аяқтап келген ұшқыштарға сертификат тапсырылды. Өткен жылы 6 тікұшақ жасауға келісімге отырғанбыз. Келісімге сай 6 бірдей тікұшақты Қазақстанға табыстадық. Әрине, пилотсыз ұшақтар бола ма? Бүгін сол қазақстандық 4 ұшқышты құттықтау сәті туып отыр. Біздің ерекшелігі бұл жерде автоматтандырылған. Толық автоматтандырылған. Анау автопилот дейміз, сол автопилоты мысалы ұшып келе жатқанда барлық параметрлерді енгізіп, енгізсеңіз, ол өзі ұшып, өзі қона береді. Әріптестерімізді қазір инструктор бағалағанда жақсы баға қойып отыр. Что біздің осы тікұшақты ES-145-тің жақсылап оқығанымызды көзі жетті.